Сәлем, сәлем, еркетайлар! Қайырлы күн біздің арнаның сүйікті көрермендері. Өздерімен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Достар, бүгінгі бағдарлама өте қызықты болғалы тұр. Себебі бүгінгі тақырып «Сен білесің бе?» деп аталады. Я, достар, алдағы уақытта сіздерге көптеген қызықты әрі пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Ендеше, достар, экраннан алыстамаңыздар. Жансая, сен білмейтін және достарымызға өте қызықты ақпараттармен бөлісіп бастайық. Енді шіне тұрыс баста. Достар, білесіңдер ме? 3 жасар баланың дауысы 200 үлкен адамның дауысынан қатты шығады екен. Мәссаған, ал одан да қызығы, 4 жасар бала орта есеппен садағанда күніне 500-ге тарта сұрақтар қояды екен. Я, тағы да бір қызығы, адам көзін ашып шүкіре алмайды екен. Ал қолтырауын біз сияқты тілін шығара алмайды екен. Жансая, сен келесі ақпаратты естіп, күлкіге қарық боласың. Не үшін? Ол қандай ақпарат? Біздің мұрнымыз бен құлағымыз өмір бойы өсуін тоқтатпайды екен. Шынымен де, өте қызықты әлі күлкілі ақпарат екен. Тағы да бір қызығы, жылан 3 жыл қатарынан ұйқымен өткізе алады. Мәссаған, сонда 3 жыл бойы ұйықтап жата бере ма? Я, дәл солай. Ал құмырсқа судың астында небәрі 2 апта өмір сүре алады. Ал Нұрдәулет, сен дүние жүзі бойынша ең көп қолданатын сөз қандай екенін білесің бе? Амандасу ма сәлем деген? Жоқ. Онда тағамға байланысты шығар. Жоқ, Нұрдәулет, сен мүлде алыстап кеттім. Мүмкін күлкіге байланысты шығар. Жоқ, Нұрдәулет, та бармадым. Өзім айтам. Әлемде ең көп қолданатын сөз ол окей сөзі, яғни жарайды деген сөз. Тамаша, достар, әлемде біз білмейтін көп деген қызықты деректер бар. Ал толығырақ келесі бейнесюжеттен көрейік. Ендіше, достар, экраннан алыстамаңыздар. Бір қызығы окей сөзі біртұтас сөз емес, аббревиатура. Бүкіл әлемдегі ағылшын тілінің қолданылуын тіркеп отыратын Global Language Monitor қауымдастығы мәліметтеріне сәйкес, окей ғаламшарда ең көп тараған сөз болып отыр. Бұл сөз 1839 жылдың 23 наурызында сол кезеңдегі ақштағы танымал басылымдардың бірі болған The Boston Morning Post газетінде жазылды. Аталған сөздің шығу тегіне қатысты нұсқалар өте көп. Солардың біріне қарағанда 19 ғасырдың 30 жылдарында басылым беттерінде қысқарған сөздер қолдану сәнге айналып, Бостон газетінің журналистері бәрі дұрыс деген мағынаны білдіретін ол корек сөзін қысқартып, окей деп қолдану идеясын ұсынған. Тағы бір деректерге сүйенсек, ақштың 7-ші президенті Эндрю Джексонның сауатсыз болғандығы соншалық, ол мемлекетті қағаздарда ол корект деп жазудың орнына ол коррект деп жазып жіберген көрінеді. Кейіннен 1940 жылдары Демократиялық партия Мартин Ван Буреннің президентке кандидатурасын қолдады. Оның сайлау алды ұраны «Old Hinterhook is okay» болды. Контейнерлік теңіз тасымалының дамуымен жаңа жұмыс орны ашылды. Оны порт тегіш деп атады. Ол жүкті тексеріп, егер бәрі жақсы болса, ал кип деп жазатын. Кейіннен ол қысқарып, контейнерлердің сыртында окей сөзі пайда болды. Өйткені ол ыңғайлы және түсінікті. Соғыс кезінде күн сайын қаза тапқан сарбаздар туралы есептер қағаз бетіне түсіп тұрған. Есепте 0 killed, яғни 0 өлтірілді деген түсіндірме жазылатын. Уақыт өте келе олар окей деп белгілене бастады. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін бұл сөз әлемдік қолданысқа еніп, жақсы, келістік сөздерінің синонимне айналды. Достар, студиямызға келген қонағымызбен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Анет. Қош келдің, көңілің қалай? Жақсы, шақырғандарыңызға рахмет, өздеріңізді қалай? Біздікі керемет. Ал сен жасың нешеде? Менің жасым 10-да. Өзің туралы толығырақ айтып берші, қай мектепте нешінші сыныпта оқисың, өзің отбасың туралы айтып бер. Менің оқитын сыныбым 5-ші А класс, ал оқитын жерім гимназия мектебі 78-ші орта мектебі. Отбасың туралы айтып берші. Отбасымда әкем, анам, әжем, мен. Керемет. Ал сен қандай үйірмелерге қатысасың? Актерлік шеберлік, вокал. Жарайсың, ал сен өскенде кім болғың келеді? Актерлік. Актер болғым біледі. Керемет. Ал бос уақытыңда немен айналысасың? Кітап оқимын. Сосын әкеме, анама көмектесемін. Жарайсың. Ал сен қандай байқауларға қатыстың? Актерлік шеберліктен геолог мәдениет үйінде гран-при ұтып алдым. Жарайсың. Жеңісің құтты болсын. Ал байқауда қанша қатысушылар болды? 7-8. Байқау шарттары қандай болды?
Топ бойынша ма? Группа. Группа. Топпен. Яғни, қойылым көрсету, е? Ал, сендер қандай пьеса қойдыңыздар? Комедия жанрындағы. Жарайсың. Ал, сен жазғы демалысың қалай өтті? Жағыз демалысын тамаша атам мен әжемнен не бардым. Ал, атам мен әжеме көмектестің бе? Әрине. Тойып алған шығарсың, е? Әжем құрты дәнді ма? Е. Жарайсың. Ал, сен сүйікті тағам қандай? Қазақтың тамағы бешбармақ. Жарайсың. Ал, сен ең сүйікті үй жануарың қандай? Үй жануарым ит. Ал, сен мультфильм емесе кино қарағанды ұнатасың ба? Әрине. Ал, көбінесе қандай мультфильм кино қарайсың? Көбінесе менің атым Қожа қарай мультфильмнен Том и Джерри қарай. Керемет. Жарайсың, бізде Том и Джерриді жақсы көреміз. Есімің әдемі екен. Кім қойды? Анам қойды. Оның мағынасы өзбектің ханы Анет Баба болсын деп қойды. Керемет. Ал, сен сүйікті актерің кім? Мен сүйікті актерім менің атым Қожадағы Қожа. Керемет. Біздің еркетай достарымызға қандай тілек тілер еді? Биіктен көріне берсін деп. Біздің студиямызға қандай қонаққа деп дайындап келдім? Мен сіздерге ән дайындап келдім. Әке ана деген. Енді ше достар әнетінің орындауында әнді қабыл алыңыздар. Дарашыным манам, дарашыным манам,
Жарайсың, керемет. Біздің студиямызға келіп, әдем сұхбат бергеніне көп-көп рахмет. Саған тек алғысымызды білдіреміз. Сіздерге де рахмет мені шақырғандарыңызға. Ал достар, біз одан әрі жалғастырамыз. Достар, ал біз елге тайды одан әрі жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жансая, білесің бе? Мен тағамға байланысты қызықты ақпартпен бөліскен келі отыр. Тағам? Не үшін тағамға байланысты? Ой, сен ең бірінші тұндап алсаңшы, сосын қызық екеніне көз жеткізесің. Жақсы, енді шоқ құлағым сенде. Жансая, әлемде ең өтімді және кең тараған тағам түрі ол макарон. Көз? Кәдімгі макарон ба? Иә, кәдімгі макарон. Ал Италияда макаронды паста деп атайды. Бұл макаронның ұны деген мағынасын білдіреді екен. Түсінікті. Егер де бір жылда Италия халқының жейтін макаронды бір түзу сызық бойына қойса, оның ұзындығы 600 миллион километрге тен. Ал ол біздің жер шарымызды 15 мың рет айналып шығуға жетеді екен. Мәссаған. Осы ма?
қызықты ақпаратым? Ол мен бүкпейді. Ал бүкіл әлемдік макарон күні бар. Ал қандай күн? 25-ші қазан макаронның төл мерекесі. Мәссаған. Я макарон күні туралы айтқаным шынымен де қызық екен. Мен сенің тағам туралы айтқанына қарын ашып қалды деп ойласам. Шынымды айтсам, мен қарын ашып кетті. Жансая, онсызақ айдарында жеңіл әрі тез дайындайтын тағамдар бар емес пе? Иә, бірақ бүгін мен емес, біздің әріптесіміз үнжі дайындайтын болады. Ендеше достар, сіздердің сүйікті айдарларын он саусақ айдарына кезек береміз. Сәлем достар, бүгін біз тәтті жаңғақтар дайындаймыз. Бұл үшін бізге 2 жұмыртқа, 100 грамм қант, бөлме температурасы мен ерітілген май және 450 грамм ұн қажет. Алдымен 2 жұмыртқаны жарып, үстіне қантты салып, жақсылап араластырамыз. Енді майды саламыз. Енді барлық үнді салып, жақсылап араластырамыз. Достар, қамырымыз дайын болды, енді оны арнайы қалпына салып, пісіреміз. Достар, міне біздің тәтті жаңғағымыз дайын болды. Енді оған қойылып отырған сүтті жағамыз. Енді дәмін көрейік. Дәмді екен. Сіздер де осындай тәтті жаңғақты үйден жасап көріңіздер. Ас болсын! Достар, өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәрісіне жетті. Бүгінгі бағдарламада көптеген қызықты ақпараттармен бөлісіп, сіздерге ұнатты деп ойлаймыз. Ал сіздермен бірге болған Ақтөбе арнасының жұлдыздары, Еркетай бағдарламасының ұлғыздары. Мен досым Нұрдаулет. Және де Жансая. Егер де біздің студиямызға келіп, қонақ болғыларын келсе, көрсетілген номерге немесе Еркетай ТВ Инстаграм парақшамызға жазыңыздар. Біз міндетті түрде жауап береміз. Келесі кездескенше, достар!